Достар, ассалаумағалейкум. Бүгін мал базардың екінші видеосы шығады. Сіздерді Рамазан айымен құттықтағым кеп тұр. Алдыңызда тұрған 2 жасар шведский бұқа тұқымдыққа өте жақсы, үлкен ірі бұзауларды береді. 400 кило таза ет береді, бірақ егесі тұқымдыққа сатады. Бағасы 750 мың теңге. Талғарда тұр, Алматы облысында. Номері экранда. 3 жасар айғыр дөнен, бағасы 600 мың теңге, номері экранда сол жағындағы. 4 жасар айғыр үйірдің малы, бағасы 700 мың теңге. 9 жасар көк айғыр, жорғасы бар, ұзын ағашта тұр екен, қазір көрсетіп отыр жүрсін. Бағасы 780 мың теңге, номері экранда, жақсы екен, дене бітімі. Семіз, қысыр, жас сиыр сатамын. Бағасы 450 мың. Бағасына келісеміз. Мына екі қара бұқа сатылады 250 мың теңгеден. Видео жіберсеңіз, толықтай денесін көрсетіңіз, мынау түсініксіз болып қалды. Пішпе ат 8 жасар, полукров арабский қаны бар дейді, 700 мың теңге, қара кестекте тұр. Қайсы бірінші шауып келеді екен? Құнан 2 жасар, миллион теңге сұрап жатыр, номері экранда. Мына айғыр зор екен. Жасы 4 жас, бағасы миллион үш жүз. Таразда тұр екен, көкпарға да үйірге де жарайтын. Қараңыздар, қандай керемет жуан ойнақтап тұр. Ақшаны аямай шашылатындай екен. Видеоңызды түсірген кезде өтініш, күн жарық кезде түсіріңіздерші. Карантин кезінде мал базарларының бәрі жабық, сондықтан сіздерге мал базар kz деген мобильный приложениені ұсынғым кеп тұр. Осы құрал арқылы малыңызды сата аласыздар және де өзіңізге керек малды алуыңызға мүмкіндік бар. Осындай өте ыңғайлы белгілер бар екен, қай малды таңдасаңыз да болады, аймақты да таңдауға болады. Кереметтей приложениені Play Market арқылы мал базар деп жазсаңыз шығады, соны жүктеп алыңыздар. Вот эти вот лошади 4 месяца стоят на откорме, даже больше можно сказать. Они продаются в круг. Тише, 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 тише. 16 голов продаются в круг. Пожалуйста, обращаться, звонить. Мына бұқа және де келесі бұқа бір жерден сатылады. Екеуінің бағасы 450 мың теңге. Жаркентте тұр. Міне екіншісі. Жастары екі жарым жасар. Номері экранда тұр. 7 жасар, породасы чистокровная английская верховая. Алматының өзінде тұр. Бағасы 950 мың теңге. Шабысы қалай, ұнады ма сіздерге? 4 жасар айғыр, бағасы 650 мың теңге. Қожайыны қай жерде тұрғанын айтпады, номер экранда. Бұл құнан кезіндегі видео дейді. Қазір бұл ат 3 жасар, әлі де қайда жуан. Бағасы 700 мың теңге. Айғыр осы ғой. Жанында екі байтал тұр. Ат көрініп отырған байталдар. Айғыр осы мына торғасының айғыры. Гром, гром. 3 жасар, Еңбекші Қазақ ауданында тұр, 450 мың теңге болатын жері. Мына 1 жасар жігіт таза әулиекольский порода, бағасы 500 мың. Видеоны осылай түсіріңіздер, достар. Жарық жерде телефоныңызды бұрып, видео сапалы болса, алушы да көп болады. Алыста өтіп баратқан сары айғыр, тұқымы таза тяжеловоз екен. Биелеріңізге қоссаңыз болады. Бұл Услуганың, қызметтің құны 30 мың теңге. Сіз жақта осындай айғырды биеге қосу қанша тұрады, соны комментарийге жазып жіберіңіздер. Қайта айта кетейін, таза тяжеловоз, қатты ұнап жатса, сатылады, 1,5 миллион теңге бағасы. Аяқтары байлаулы екен. Осымен видеоны қорытындайық. Видео ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар, видеоларыңыз болса, маған Ватсапқа жіберіңіздер. Сау болыңыздар.